Сақтану өмір қауіпсіздігі медициналық бюллетень. Дүниежүзі елдерінде әлемдік пандемия саналатын коронавируске қарсы вакцина жасақтауға жарыс басталды. Әлемнің 35 зертханасында вакцина жасақтау сынақтары жүргізілуде. Қазір Еуропада, ақш-та және Азияда ғалымдар дәрі-дәрмектерді адамдарға тестілеу кезеңін өткізуде. Әрине, әзірге бұл түбегейлі жаңа биологиялық белсенді препараттар емес. Ғылымға бұрыннан таныс вакциналар негізінде жасалған құралдар. Қазіргі таңда Еуропада екі неміс биофармацевтикалық компаниясы BioNTech және CureVac белсенділік танытуда. Компаниялар ісіне қытайлық Fosun Pharma және американдық Pfizer де көмектесуде. Коронавирусқа қарсы вакциналар дайындауда Қытай мен ақш мемлекеттері көшбасшы саналады. Коронавирустық инфекцияға қарсы вакцина жасауда Қытай мамандары белгілі бір жетістіктерге жетті. Қытайлық билік вакцина әзірлеу жұмыстары басталғанын ақпанда мәлімдеген. CanSino Biologics компаниясы вакцина дайындауда Пекин биотехнология институты мен Қытай армиясының әскери медициналық ғылымдар академиясымен бірлесе жұмыс істеуде. Қытай армиясының әскери медициналық ғылымдар академиясы Гонконгтың CanSino Biologics компаниясымен бірге AZPace-nCoV деп аталатын вакцинаның прототипін әзірледі. Оксфорд университеті мен AstraZeneca компаниясы жасақтаған AZD1222 вакцинасы векторлық болып есептеледі. Қытайлық және британдық вакциналар қазірдің өзінде Бразилияда сынақтан өтіп жатыр. Бұл мемлекет әлемдегі инфекциялар саны бойынша екінші орында. Америка құрама штаттарында коронавирусқа қарсы вакцинаны әзірлеумен Массачусетс штатындағы Moderna биотехнология компаниясы белсенді түрде айналысып жатыр. mRNA-1273 атаулы вакцина mRNA генетикалық платформасын қолдану арқылы жасалған. Мамандардың сөзінше, ол берік иммундық жүйені қалыптастыратын ақуыз. Вакцина өзгеде препараттар секілді алдымен жануарлардан сынақтан өткен. Артынша клиникалық сынақтан өткізуге 45 ерікті адам қатысқан. Шілде айының аяғынан бастап компания клиникалық сынақтардан келесі кезеңнен бастап аймақтардан 30.000 пациентті тартуды жүзеге асыруда. Ресейлік мамандар дайын өнімді алуға 11 ай уақыт жұмсап отыр. Осы жылдың маусым айының 17 күні Ресей елі астанасы Мәскеуде коронавирус инфекциясына қарсы вакцинаның екі формасы сынақтан өткізіле бастады. Оларды Ресей қорғаныс министрлігінің әскери вирусологтары мен Гамалей атындағы Новосибирск қаласының ұлттық эпидемиология және микробиология орталығы жасап шығарған. Олардың бірі Спутник 5 деп аталады. Пандемияның қазіргі кезеңінде Ресейде коронавирусқа қарсы вакциналардың 50-ге жуық түрі жасалуда. Олардың барлығын мемлекеттік ғылыми орталықтарда, жеке ғылыми компанияларда дайындауда. Әр ел вакцина жасау үшін өз жолымен келеді және бұл дәрі-дәрмектер еркін нарықта бірден пайда болмайды деген болжам айтылуда. Коронавируске қарсы Қазақстан вакцинасын сынау басталды. Жаңа вакцина әлемдік қауымдастық үшін Спутник деп аталды. Вакцинаны тіркеу 11 тамыз күні өтті. Спутник 1 әлем бойынша ғарыштық зерттеу белсенділігін арттырды. Қазақстанда биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтында әзірленген коронавирус инфекциясына қарсы CAS-CoV-2 вакцинасын клиникалық зерттеу басталды. Енді вакцинаны ерікті адамдарға сынап көреді. Бұл туралы Білім және ғылым министрлігінің ресми сайты хабарлады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы вакцинациялауға рұқсат берді. Клиникалық зерттеуге тек 244 ерікті қажет болатын. Алайда, биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтына Қазақстанның барлық өңірінен клиникалық зерттеулерге қатысуға ниет білдірген еріктілерден 10 күннің ішінде түскен өтініштер саны әлде қайда көп болды. Хабарландыру шыққаннан кейін бірнеше күн өткен соң өтініштерді қабылдауды тоқтатуға мәжбүр болдық. Отандастарымызға ғылым саласына көрсеткен қолдаулары мен сенімдері үшін алғысымызды білдіреміз деп мәлімдеді Қазақстан Республикасының білім және ғылым вице-министрі Мирас Дәуленов. Құжаттар мұқият тексерілгеннен кейін Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі CAS-CoV-2 қазақстандық вакцинасын клиникалық зерттеудің бірінші-екінші фазасын жүргізуге рұқсат берді. Осы жылдың шілде айының 26-сы CAS-CoV-2 вакцинасын биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтының бас директоры Закария бастаған 7 әзірлеуші ғалым, кейін 20 ғалым өздеріне салдырғанын естеріңізге сала кетейік. Қазақстандық ғалымдарда иммунитеттің жоғарылауы байқалып, талдау нәтижелері вакцинаның қауіпсіздігі мен жоғары иммуногендік көрсетті. Бүгінгі таңда қызметкерлердің жағдайлары жақсы, жұмыстарын жалғастырып жатыр.
Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 2020 жылғы 15 мамыр күні Қазақстанның коронавирусқа қарсы белсенділігі жойылған вакцинаны кандидат вакциналар тізіміне, ал 29 тамыз клиникалық сынақтарға жіберілген вакциналардың қатарына қосты. Вакцинаны клиникалық зерттеу 18-50 жас аралығындағы дені сау ересек еріктілер арасында жүргізіледі. Вакцинаның қауіпсіздігін анықтауға бағытталған зерттеудің бірінші фазасына коронавируспен ауырмаған және антиденелері жоқ 44 ерікті қатысады. Иммуногенді зерттеуге бағытталған екінші фазада 200 ерікті қатыстыру жоспарланып отыр. Биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтына Қазақстанның барлық өңірінен клиникалық зерттеулерге қатысуға ниет білдірген еріктілерден 688 өтініш келіп түскенін айта кеткен жөн. Енді олар скринингтен өтіп, вакцинацияланатын еріктілер тобы құрылады. Клиникалық зерттеулер аккредиттелген клиникалық база Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің ұлттық фтизиопульмонология ғылыми орталығы, РМК және DCP стандарты бойынша сертификатталған база Center for Clinical Medicine and Research жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде өтеді. Вакциналарды даярлау екі мекеннің ғалымдарының күшімен құрастырылады. Қай ауруға болмасын, вакцина даярлау күрделі әрі жауапкершілігі жоғары процесс. Даярланатын вакцина түбінде адамға егіледі. Сондықтан, оның әрбір қырына мұқият көңіл бөліп, қолданған жағдайда оның залалсыз болуын және ауруға қарсы мықты иммунитет тудыруын қамтамасыз ету керек. Әр адам өзін сақтандыру үшін вакцинаны салдырса, ол өз өмірін қауіпсіздендіретіні есте болуы керек. Медициналық бюллетенді дайындаған Медпрофи колледжінің оқытушылары Қосынбаева Ардақ және Нұрбергенова Бұлбұл. Назарларыңызға рахмет.